Сәлем, сәрсенбі Джеси. Бүгін біз деген Гангстер Вегастың дауысын до конца алып тастаймын. Алдында жаңа видеомды қарап едім. Жаңа видео жаңа ғана, дәл видео жаңа ғана шықты видео, қараңыздар. Жаңа видео қарап едім, не дом, не дауыс жоқ, бірге қойдым андайға, иә, бірақ дауысым вообще қатты шыққан деп. Менің дауысым почти шықпаған. Қазір деген мен шамалы қатты шығарып дауысымды түсіремін. Я Гангстер Вегас екінші бөлімін түсіремін да, я уже не выживание без границ көп шықпай кетті, бірақ охота жоқ, оны дейтін өзің ішім пісіп кетті. Бекназар жаңа телефон алып, G G не дей ма, бір немесе, короче, 29-30 мың дейді. Қытайский телефон. Сол оп оңай сынып қалатын ба, білмеймін. Арман өзі айтты, оп оңай сынып қалады дейді. Өзім әлі көрген жоқпын қандай телефон екенін. Бірақ біз кеттік. Ойнаймыз ойынға. Жұмыстан шықтым. Қасына алайыншы. Ой, кеттім, машинама барайын. А, мен жаңа машина сатып алдым ғой, айтпақшы. Секіріп кетейік. Так, бастық жоқ па? Жоқ, бастық вроде. Алдында неге секіріп жүрдім мен? Мына жерге өйтіп кететін едім. Позориться етпей. Так, кеттім. Міне менің жаңа машинам. Алдындағыдан жақсы, бірақ андайлар емес, бірақ аның өзі қымбат машина тұрады, достар, сондықтан бағалаңыздар. Так. Мен қазір үйге бармаймын. Маған ертең демалыс, сондықтан мен шамалы Лос-Анджелестан қыдырып қайта қайтам. Лос-Анджелес пен Лос-Анджелес па, бір немесе Лос-Данглс па, қаланың атын дұрыс білмеймін. Қиын. Негізі Лос-Анджелес бар GTA 5-те. Сол Лос-Анджелес деп үйреніп қалғансың. Сондықтан аты Лос-Анджелес болсын. Ол GTA 5, ойбай, мынау гангстер ғой, сондықтан Лос-Анджелес болсын. Кеттім. Мен ана жақта тыр тыр. Алло? Алло, досым, келсей, менің как раз толып жатыр. Сенің үйің қаяқта еді? Сен қаяқта тұрасың? Сен басқа қалаға кетіп қалған жоқсың ба? Қайтып көшіп қойдың ғой. Білмеймін, қазір барармын сенің үйіңе. А, нешінші көше? Дом Пушкин, үй жақ Колодушкин, дом Полодушкин. Я, барам. Тық. Тұр. Чипсы алып қайтайыншы. Хоть бір подаркам болсын. Так, мына магазинге ыршай. Так. О, жетеді мына лейс пен кола. Ой, жегім келіп тұр ше. Ой, досым ағым. Мына жақта тем более бір нәрсе жеймін тәтті. Сондықтан аямай ақ қояйын. Так, дом Пушкин. А, ойбай! Машинам суға бердім. Өзіме өзі жолдан шығады, сондықтан кеттік. Так, достар, мен айтпақшы, интро жасамайтын болдым. Интро мен мына качество алу керек. Качество кейде 480 сондай болады. Сондықтан, ал мен без интро 720 болып тұрады кәдімгідей. Сосын нормально көрінеді качество. Мә, сындырып кетті анау. Жаман ғой анау. Байтсақ айту керек қазір. Болмайды а то. Жының бәрі осы Лос-Анджелесте осындай жолдар. Так, дом Глушкин, дом Колодушкин, да? Ну, типа. А, я мне его жолдар. Тұра салайын. О, досым, қалайсың? Чё там делаешь, не істеватсың? Ой, ничего там жүрген ғой. Жүр, кеттік, кір. Иә, иә. Қаяқтан кірген жатсың? Ой, бізге бәрібір ғой, білесің ғой. Гангстер ғой, гангстер. Так, мә, үйің жынды екен. Мә, үйің күшті екен. Маған ұнады үйің ше. Шкафта қандай киім бар? Мә, қаншама тамақ, осының бәрімен. Кел ал, кел ал. А, ана жақта жейміз да тамақ, кел. О, рахмет, досым, тамағың жынды от. Билей тұрайық па? Дукс, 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 дукс. Е, досым, давайсың, мен үйге қайтайын. Мә, ана жақта запас бар ма, не? Бір-екі мешок, бір-екі не алып кетейін. О, рахмет. Опа, опа. Біреу жарайды ғой, қазір машинаға қойып қояйын. Екі ала салайын ма? Біреу үйге, біреу машина. Достар, айтпақшы, город Лас-Вегас. Аты қызықшы. Мәй. Так, Лас-Вегас айтпақшы. Мә, да, таң атып кетті. Ұйқым келіп тұршы. Қойсын, үйге барайыншы, отеліме. Достар, мен жаңа машина алып, жаңа отельге көштім. Сондықтан менің жаңа нем бар. Да, отельға көп көше беремін, потому что отельдер вообще ап-арзан и не, кейбіреулер жаман ұнамайды маған, кейбіреулер ұнайды. Жаман ұнамайтындарына бір екі күн кіремін, бір екі күн жүремін. Оны құлап қалдым. Қатты ұйқым келіп тұр ше, прям машинада ұйықтап қалғым келіп тұр, бірақ ұят болар. Айбай, айбай. Машина, машина. Так, отель келатырмын, екі этажды отельчик. Так, кеттім. Тик-тик. Кеттім отельма. Көтеріліп кетейін. Неге ана жақта тоқтағанымды білмеймін. Пык. О, рахмет. Мынау ғой номер. Ашайын, чик-чик. Чик-чик деп тастаймын. Ах, болды, кеттім, ұйықтап алдым. Мә, бір күн өтті ғой, ұйықтап алдым. Ах, машинама барайын құрсын. Чик-чик. Ашық қойдым, қыстырайын. Тек отырып алайын. Дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. Ву-ву, кеттік. Қызды вроде бы. О, рахат шығар, бүгін демалыс қой. Лас-Вегас күшті город екен. Лай, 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 лай. Достар, если ана видеоны кім келесі анда, Гангстер Вегас бірінші, номер бірінші бөлімді кім көрген жоқ, сол қараңдар. И оның артында тағы бір видео бар, который мен лайктап огонь жоғалып қалған. Эх, жалко, енді қайтемін. Ютубта бар енді, Ютубтың өзі жарайды. Енді сендер көп подписчик жинаймыз деп ойлаймын. 100 мың болсын. Ой, 100 мың деппін, хотя бы 100 болсын. Лай. Мен досыма соғып, мә, досыма ұмытып кеттім ғой. Мә, бүгін жұмыс қойған. Жақсы отын аяқта жұмыс істейтін. Ше, ана заводта. Достар, бұл видеомыз аяқталады. Бұл видеоны лайк басып, подписаться етіңдер. Сіздермен болған мен, Жасик Геймс. Пока-пока.